Біздің күнделікті күйбең тіршіліктің күнтізбесінен демалысқа бөлер уақыт табу қиын. Ал ұсынар бағдарламамыздың аясында сіздер қызықты әлемге саяхат жасап, аңшылық пен балық аулаудың қыр-сырына қанық боласыздар. Әр апта сайын біз сіздерді Қазақстанның көз тартар ең көрікті аймақтарымен таныстырамыз. Шарын ұлттық мемлекеттік паркіндегі таулы аймақ бөгетігі жасаған экспедициялық саяхатымыздың бірінші бөлігін өткен хабарымызда көрсеткен едік. Тау бөктеріне еңістей түсіп, тау ешкілер табынына сүйіспеншілікпен қарап, кеш бата сол маңайда лагер жаятын өдік. Ал таң ата екі топқа бөлініп кеттік. Бірінші топ автокөлікпен тас жол арқылы Құмды барханға қарай бағытын түзесе, Қазақстандық танымал саяхатшы және оператор Максим Левитин кішкене қайықпен Шарын өзенін жағалай төмендеп, Іле өзеніне дейін экспедициясын жалғастырды. Құрғақ жермен бағытын түзеген бірінші топқа сол жағынан жақындау керек болды. Шарынға түйісіп жатқан сөгеті даласынан темірлікке дейінгі аумақты зерттеп, сосын Іле өзенін жағалай маңылаңшылық шаруашылығына өтіп, аяқ қалқан қырқасына жетуіміз керек. Дәл осы нүктеде құрғақ жер мен су бетіндегі саяхатын жылғаған екі топтың кездесуі керек болатын. Су бетімен жүзу саяхатын тек Максим жалғыз өзі өтпек болды. Өйткені тағы түсіруші операторымызға Вокса үш кішкене қайығынан орын болмады. Шарын өзені көрсеткендей, ұзақ жолдық сапарға бір ғана Воксаның күші жетпейді екі адамды алып жүруге. Тез жүзу мен кедергілерді айналып өту жылдамдығы ауыр салмақтан тіптен жоғалып кетеді. Ал бір адамға нағыз ыңғайлы қайық. Максим Шарын өзеніндегі көпірден өз саяхатын бастады. Оған маршрут бойынша 200 шақырымды басып өту жүктелді. Шарын өзенімен 70 шақырым, ал Іле өзенімен 130 шақырым жүзбек. Әрине, бұл карта бойынша болжам, ал өзеннің бетімен жүзіп көрмегендіктен қандай қиындықтары бар, жолдың ұзақтығы қанша болатындығына GPS көрсетпек. Іле өзеннің жоғарғы бөлігіндегі аса көп тұрғындар шоғырланбаған. Көбінде халық тас жолға жақын аумақтарға қоныстанды. Көктемгі жылу мезгілінде екі өзен суы арнасынан асып, тасып, көліктің өтуіне мүлдем мүмкіндік бермейді. Содан болар, Іле өзеннің жоғарғы жағы, яғни Қапшағайдың бас жағында адам тұрмайды. Шарын өзенінің жағалауына тоғайлы орман басқан. Арасынан қырғауыл дауысы әлсін-әлсін естіледі. Шарын өзені жағалауы мен орманындағы жабайы аңдар тізімін өз заманында Максим Зверев зерттеп шыққан еді. Сол себепті де біздер Максимнің өзен бетіндегі саяхатында қабандар мен еліктерді, борсық, тағы басқа жабайы жануарлар әлемін өз көзімен көретіндігіне сендік. Шарын өзенінде ағысы қатты бөліктер жоқ, бірақ ағаш қирандылары, тамырлар мен бұталар жауып қалған аумақтар жетерлік. Қайықтың жылдамдығына кері әсерін тегізетін. Сол себепті де жүргізушіге жақсы қимыл қозғалыспен, күш қайратын жылдам әрі орнымен қолдану жүктелді. Өзен бетіндегі бағыты барысында азамат бір мәрте аударылып кете жаздады. Абырой болғанда аман қалды, бірақ жаңа бейнекамераны ағаш бұдағы қолынан қағып түсірді. Су астында дем деп атып кетті осылайша камера. Шарын өзенінің ағысы сағатына 15 шақырымдық жылдамдықпен ағады. Өзен бетіндегі экспедициялық саяхат басталған нүкте Сартоғайдан келесі елді мекен Ташқарасу ауылына дейінгі аралық 30 шақырымды құрайды. Ал өзен ер-ер болғандықтан сол аралықта 1:6 коэффициентке көбейтсе 45 шақырым болады екен. Біздер осы бір өзен жылдамдығына қарап, ауылға дейінгі саяхат пен уақытты алмас деп болжадық. Бірақ өзен бетіндегі кедергілер қайықты көтеріп жағасымен жаяу жүруге мәжбүрледі. Сол аралықта үйректер мен қырғауылдар және төрт жұп тырналар кездескен. Бұл құстардың барлығы да қызыл кітапқа енген Шарынның байлығы. Келесі күні түске таман кестеден өте қатты кешіге Ташқарасу ауылына жетті түсіруші әріптесіміз. Өзен жағасынан шағанағашы қалың өскен аумаққа дейінгі 20 шақырымды трактор жұмыс істеп жатыр.
Бұлардың барлығы да шарын өзенінің суымен ағаштарды суарып жүрген мұраптар еді. Ағыспен төмендей берер тұста тағы бір сағаны Ташқарасу ауылына бұрған каналды көзіміз шалды. Міне, шарын өзені шатқалдан төменіректе осындай. Тереңдігі міне мынадай. Сол себепті қайықты өзен жағасымен жаяу алып жүрге тура келді. Кешке таман темір жол көпіріне жеттім. Осылайша 40 шақырымдық аумақты 2 күнде жүрдім. Қиын да қилы жолды қинала өте. Темір жол көпірінің астынан өтетін өзен суы күзетілетіндігі ойыма келді. Және күзеттің рұқсат бермейтіндігін ойладым. Шынымен де көпір астымен жүзіп өту өзілді кесілді тыйым салынған. Сол себепті де шақырымдық аумақта қара даламен жаяу жүріп өтуге тура келді. Осы бір аумаққа тұтас 3 сағат уақыт кетті. Сары далада соққан жел жердің шаңын көтеріп, бет қаратпады. Палатканы ұшырып әкететіндей. Әрі түнгі түнеу орнын табуда қиынға соқты. Темір жол көпірінен 4 шақырымдай ұзағанда үлкенді теректі таптым. Сол ағаш түбіне палатка құрылды. Қатты желге ық болған терек түнді тыныш өткізуге септігін тигізді. Таң ата жел жылдамдығы бәсеңдеді. Секундына 20 метрге. Бірақ өзен бетімен жүзіп өту бәрібір мүмкін болмады. Жел әсерінен ғана емес, судың таяздығынан. Түс ауа жел тіпті тоқтады. Дәл осы сәттерден бастап, шарынның жабайы жануарлар әлемімен танысуға мүмкіндік туды. Судың да мөлшері біршама жүрісімен өзгере бастады. Өзен жағалауы сирек өскен талдар мен тораңғыға толы екен. Мұнан бөлек ағынды өзеннің екі жағалауында жап-жазық сары дала, құрғақ, құмды. Жел соқса болды, шаң көтеріліп көзіңді тасқа толтырады. Осы бір ыстықта шөл даланы көбінде қарақұйрықтар мекендейді. Аталған жабайы жануарды іздеуге көп уақыт кетпеді. Бір сағат аралығында бейнекамера объективіне қарақұйрық еркегі түсті. Артынша көп уақыт өтпей ұрғашысында түсіруге мүмкіндік туды. Оларға жақындау үшін тағы біршама уақыт жұмсалды. Жер бауырлай, ойлы шұқырмен боқпантайлап әрең жақындадым. Жол жөнекей айласы көп түлкіні де көрдік. Түс тағысы құм тышқан аулап жүр екен. Аталған құм тышқандар Іле өзенінің жағалауында көптеп кездеседі. Іле өзенінің жағасындағы жайылымына жақындаған сайын жердегі өскен шөптердің де түрлері өзгере бастады. Тоғайлы орманы кеңейе бастады да, жергілікті үй жануарлары мүлде жоғалып кетті. Керісінше, олардың орнын қарғауылдар шиқылы басты. Ал өзен арнасындағы су тереңдігі молайып, ағысы баяулады. Қамыс арасынан үріккен қабанның жүгіргені құлаққа жетті. Адам есін сезген болуы мүмкін. Кеш қарая Вокса шарын өзенімен Іле өзенінің түйісер жеріне жақындады. Түнгі уақытта тораңғы қаптай өскен жазық далада өткізуге тура келді. Әле өзенімен Бұрынбайдан Құмды барханға дейінгі аралық карта бойынша 100 шақырым. Бірақ өзеннің ұзына бойы емес, еріліп жатқандығына қарап, оның нақты ұзақтығын есептеу қиын. Әле өзені негізінен Күнгөз және Текес өзендерінен құрылады. Текес өзенінің бастауы еліміздегі Тянь-Шань та оның мұздықтарынан басталады. Сағадан жиналған су Қытай шекарасына өтіп, Күнгөз өзеніне құяды да елімізге қайта үлкен өзен болып кіреді. Оның ұзындығы шамамен 1439 шақырым. Ал ел аумағындағы бөлігі 815 шақырымды құрайды. Іле өзені өз жылғасымен ағып Балқаш көлінің батыс бөлігіне құяды. Іле өзені бойымен алғашқы жүзіп өту жоспары 1871 жылы вернендік саудагері Кузнецовтан басталды. Құлжа қаласындағы Синьцзянде ағаштан жасалынған қайықпен бидай толтырып Іле өзенінің бастауынан төменгі бөлікке дейін жүзіп өтті. Ескі Іле өзені Қапшағайдан 12 шақырымдай бері орналасты. 8 тәулікте 450 шақырымды жүріп өткен осылайша. Ал кері қарай Құлжа қаласына күш салуға тура келді. 10 жұмыскердің күшімен ескекті есе, Борохудзироға дейінгі 220 шақырымды 40 тәулікте жүзуге тура келген. Осылайша қиналған жұмысшылар ендігі жарты жолды жүріп өтуден бас тартады да, Құлжаға дейінгі 220 шақырымдық аумақтағы жоспарланған саудасы мен жалпы жүрген сауда жолының жоспары сол сәтте жоққа шыққан. Бірақ алғашқы саудагердің сәтсіздігін келесі бір саудагер қайталауға тырысады. 1882 жылы инженер Поплавский ағылшын елінен 35 мықты темірден жасалынған баркас кемелеріне тапсырыс береді. Аталмыш қайық Құлжа қаласына еркін оралып, діттеген бағытқа еркін жүзді. Бірақ бір жоспарлы бағыттан кейін ақ баркас істен шығып жағаға орналастырылды. Оның сынықтары ондаған жыл бойына жағада жатқан. Кейіннен 20-шы ғасырдың басында саяхатшы Берг оның қалдықтарын көргенін жазды.
Вуксы қайығы ағаштан жасалынған ескі қайықтардан мықтырақ. Салмағы бар жоғы 27 келі болғанымен, су бетінде еркін жүзеді. Тіпті ағыс бойымен сағатына 18 шақырымды басып өтуге мүмкіндігі бар. Енді жоғалтқан ұзақ уақыттарды қайық ескегіне сеніп, қайтаруға тура келді. Бір таңқаларлығы Ленің жоғарғы тұсында, яғни Қапшағайдан жоғары тұрғындар көп шоғырланбаған. Өзеннің оң жағасында Ақтау мен Қатутау тауларының бауыры жазыла түскен гүлдеп, одан әрі кіші және үлкен қалқан. Ал сол жағалауында иттімсіғы өтпестейін өз күндір. Үлкен қалқанға қарама-қарсы Алтынемел ұлттық мемлекеттік паркі. Жол бойындағы 100-ші шақырымда адам тұрар жергілікті мекен кезікті. Ол жер Манул аңшылық шаруашылығы еді. Оның жанында гидрометео қызметтің бірнеше қызметтік үйлері орналасқан. Онда ондаған жылдардан бері жұмыс істеп келе жатқан Геннадийді көрдік. Ол осы маңайдың жергілікті тұрғынына айналғаны қашан. Манул базасына түнеуге тоқтағаннан кейін ондаған шақырым аралықты белгісіз оқиға орын алды. Тоғайдан әлсін жеткен сыбдырға еліккен Максим дереу жетіп не екенін көрмек көмтылғаны сол еді, алдынан ірі қабан шыға келді. Түн ауа сол маңайға видео қақпан орнатып, Орталық Азияның жабайы жануары кәмшатты түсірерміз деген ойда болдық. Бұл аталмыш жабайы жануар түрі өте сирек, жоғалып бара жатқандықтан Жетісу жерінен кездестіру өте қиын. Негізгі мекені осы аралық болғандықтан Әлі өзенінің жоғарғы тұсында кәмшат іздерін көзіміз шалды. Бірақ оны әлі күнге ешкімде бейнекамераға түсіре алған емес. Түнгі қойған бейнеқақпанымыз аңды түсіре алмады, бірақ бақытымызға орай таңғы уақыттарда көзбен көрдік. Алыстан байқағандықтан бүгінге тек бір ғана фото түсіре алдық. Ал түнгі қақпанымызға тек Ақтышқан туысы түскен. Ақтышқаннан айырмашылығы ол қыста да жазда да бір түсте жүреді. Саяхатымыздың 4-ші күні құмды барқаннан 3 шақырым ара қашықтықта түнеуге тура келді. Құмды алқап, Алтынемел ұлттық мемлекеттік табиғи паркінің аумағында орналасқан. Экспедициямыздың мақсаты болған құмды алқапқа қиындықпен жеткен Максим, енді құмның көшкінін көзімен көріп қана қоймай, дауысында естуге мүмкіндік алды. Әрі қарапайым туристер секілді жолмен емес, өзен жақ бөлігімен келіп, керемет көрініске ие болды. Құмды барханнан 2 шақырымдай аумақта ескі көлшік бар. Өзеннен жырақта қалғандықтан, ондағы өскен ағаштар қурап, жапондық жалаңаш талдардай болып қалған. Сол теректер маңайына бір қазандар шоғырланыпты. Кейбірі тіпті жұмыртқа басып, кішкентай балапандарында шығарған болуы мүмкін. Ал тағы бір бөлігінде аққулар тобы көрінді. Ертеңгі күннің таңында аяқ қалқан шатқалында кездесуіміз жоспарланды. Бірақ көктемгі жылу маусымы жағалаудағы барлық өткелдерді ысырып әкетіпті. Осы бір келеңсіздікті құмды жоталардың бірінде ұялы телефонның байланысы құтқарды. Біздер 10 шақырым төмендегі қорықшы Василийдің тұсында кездеспекке келістік. Аса бір тосын жайттарға орынбай-ақ жолсызды басқан УАЗик көлігі қорықшы үйінің маңына жеткізді. Енді кері қайтуымыз тіпті қиындады. Аяқ асты жауын жауып, көлігіміз ойлы шұңқырлы жердің бірінде әйнегіне дейін бататын суға кіріп кетті. Қозғалтқыш тіпті өшіп қалды. Өздеріңіз білесіздер, жол талғамайтын көлігіңіз қанша мықты болса да, трактор артынан жүріңіз деген мәтелді. Біздер енді көмек күттік. Сол уақыттар аралығында көз алдымыздан қоян жүгіріп өтті. Алдымен жанымызға жақындап, еш қорықпастан шамалы қарап тұрды да, өз жөнімен кете барды. Бір сағаттар өтісімен трактор дауысын естідік. Жергілікті шаруа бізге көмекке келе жатыр екен. УАЗигімізге трос байлап, тас жолға дейін жеткізіп тастады. Осы сәтте бақытымызға орай көлігімізде оталып, үйге дейін аман есен алып келді. Біздер көліктің оталғанына қуанып, қалаға жеткенімізде әсерлерімізбен бөлісе бастадық.